Salamatlarım, hörmətli 4-cü sinifin oxucuları. Mən bugün sizlərə 4-cü sinifin matematika sabahından 24-cü sabah bin tanıstıb köçət etdim. Bulam hesablarının şartı yolları mən 10-a 100-ə 1000 deyilən sanlarına qaldıq bən bölü turalı yeni taqırıb. Yəni bu yerdə ötə bir qızıq taqırıb özü. Yəni qullanı ayası da ötə köp bolğan taqırıblar. Sanda yəni 10-a 100-ə 1000-ə qalay bölüyə bolatın кичкене қарастырып шығамыз. Өткен сабақта көріп шықтыңдар ғой, 10-ға 100-ге бөлуді. Енді қалдықпен бөлу деген зат қарастырылады бұл жерде, қалдықпен бөлу. Мысалы, 34-ті 10-ға бөлеміз, 10-ға. 34-ті 10-ға бөлсек, 10 дегенде қанша нөл бар? 1 нөл бар. Демек, соңғы мына бөлініп тұрған сан бар ғой, сол санның соңғы бір таңбасы қалдық болып қалады деп есептелінеді. Алдыңғы сан, алдыңғыда тұрған сан бүтін сан деп есептелінеді. 3 бүтін болады алдында қалған. Қалдық 4 қалдық деп есептелінеді. Түсінікті ғой, яғни мына 10 дегенде 1 0 болса, соңындағы бір сан қалдық деп есептелінеді. Мысалы, 233-ті бөлеміз 100-ге. Егер 100-ге бөлетін болсақ, 2 0 бар. Демек, соңындағы 2 сан, соңындағы 2 сан қалдық болып есептелінеді мына бөлініп тұрған санның. Түсінікті ғой. Мына 100-дің артындағы 1000-ның артындағы 0-ына қараймыз. Сонда 2 бүтін болады. 33 қалдық болады. Түсінікті ғой, қалдықпен бөліп шығарту осы тәсілмен анықталады. Ең оңай, ең жеңіл тәсіл осы. Мысалы, 1318-ді бөлеміз 1000-ға. Қанша нөлі бар? 1, 2, 3, 3 нөлі бар. Демек, 1, 2, 3, 3 таңбасы толығымен қалдық деп есептелінеді. Мен мына жерде ажыратып көрсетіп отырғаным соны түсіндіру үшін. Демек, алдындағы сан бүтін деп есептелінеді. 1 бүтін 318 қалдық. 318 қалдық деп жазылады. Көрдіңдер ғой, ең оңайы осындай тәсіл. Мысалы, мына бірінші есепті көрсетейін. 10-ға бөлсек 1 0 бар. Демек, мына 6 дегеніміз қалдық болып қалады. Бөліп тексеріп көрсеңдер болады. 144 бүтін 6 қалдық. Мына жерде қанша 0 бар? 1 2 3 0 бар. Демек 3 0 болса 1 2 3 соңында 3 таңбалсан қалдық болып есептеледі. 4 бүтін 658 қалдық. Келесінде қанша 0 бар? 3 0 бар. 3-ші, яғни соңында 3-ші 60-тан кейінгісі 412 қалдық болады. Келесі 10, яғни 10-ға бөлдік. 10-ға бөлсек қараңдар, бұл жерде не көрініп тұр? Мына жақта 0 бар, мына жақта да 0 бар. Егер 0 бар болса, 0 0 мен өткен сабақта көрдік қой. 1 0 қысқарады деп. Егер 1 0-ге 1 0 сәйкес келіп тұрса, онда қысқартып жібереміз, қалғанын жазамыз. Сәйкес келмесе, оны қалдық деп есептейміз. Міне, яғни бұл жерде 0 мен 0 1 0 қысқару керек еді, 1 0 бар. Қысқартып тастадық. Егер сондай шықпай қалса, қалдық ретінде қарастырамыз. Мына жерде 2 таңба 2 0 бар, демек мына жерде 2-ге қалдық болып есептелінеді. Сонда 127 бүтін болады. 2 таңбасы қалдық болады. 27 қалдық деп есептейміз. Мына жерде 1000-ға бөліп отырмыз. 1 2 3 таңбасы бар, 3 0 бар. Мына жерде де 3 0-мен қысқарады. Сонда жауабы 8 деген жауап шығады. Түсінікті ғой, иә? Келесі тапсырма көп таңбалы сандарды 10-ға, 100-ге, 1000-ға қалдықпен бөлу үшін бөлгіштің соңында қанша 0 болса, бөлінгіштен соңғы цифрды бөліп алу керек. Қалған сан бөлімді ал, бөліп алынған цифр қалдық деп айтылады. Жаңа жоғарыда мен айтып шыққан сияқты. Бөлімде қанша цифр болады, қалдықты бөлгішпен салыстыр. Ал қараймыз. 10-ға бөлсек, мына жерде, яғни қандай жауап шығады? 540012, яғни 1 0 болып тұр, демек мынау қалдық болады. 3 қалдық деп есептейміз. Мына жерде 100 болып тұр, демек мына екеуі қалдық болып есептеледі. 724 бүтін болады, мынау қалдық деп есептеледі. 800 мына жерде 1 2 3 0 бар, демек 3 таңбасы қалдық деп есептеледі. 21 қалдық болады, 84 бүтін болады. Мына жерде 4 0 бар, демек 4 цифр қалдық болады. Міне, мынау қалдық деп есептеледі. Түсінікті ғой, иә? Мына жерде 10-ға бөлсек, 1-і қалдық болып есептеледі. Мына 2 0 болғандықтан 2-і қалдық болып есептеледі. Бөлген кезде шығатын жауабын сразу жазып отырмын. Мына жерде 1 2 3 таңбалы 0 бар. Демек мына жерде 3-і қалдық болып есептеледі. 900 қалдық деп жазамыз. Түсінікті ғой. Мына жерде 1 2 3 4, демек мына жерден 4-ін санаймыз. Міне, 7000 қалдық қалады. Түсінікті ғой, иә? Жоғарыда айтылған ереже бойынша орындадық. Мен бөліп оның жауабын көрсетіп отырған жоқпын. Сразу шығартатын ана жеңіл тәсілін көрсеттім. Келесі жай ғана есептеу берілген. Бұл жерде өткен сабақты кішкене еске аламыз. 2 0 мен 2 0 қысқарады бөлу болғандықтан. Сонда 450 қосылған 50 500 деген жауап алынады.
Mana jerde gana bölü var. Sol bölüde ondaymız. 620 üstü çetige bölemiz. Mana jerde 63 77 11 11 ekem. 100'ge 11 ekem 89 bolat. 89. Mınadan 89 azaytıp tastaymız. 89 azaytıp tastaymız jene 13'ti qosamız. Mınağan 13'ti qossak 80 bolat. 89 azaytsak azaytsak 17 9 мынау 8 болот, мынау 15 7 болот, мынау 4 болот. 478 қосамыз 13-ті. Мынау 1 болот, мынау жерде 8 9 болот, мынау жерде 4 болот. 491 деген жауап алынды бұл жерден. Қосатын болсақ 81 491. Осылай есептеп тексеріп көріңдер, яғни бірінші мынау бөлу, содан кейін азайту, сосын қосу болады. Келесі 62-ні 9'a көбейтеміз, 928'ді 2'ге бөлеміз, және азайтамыз. 2'ін қосып аламыз, сосын 100'ге бөлеміз. Бұл жерде қиын емес, 100'ге бөлу ережесін қолданасыңдар. 2'ін қосқан кезде, мынау 1'ді береміз 600, 700 болады. 3700'ді бөлеміз 100'ге деп тұр. 2 нөл бар, 2 нөлмен қысқарады, сонда 37 деген жауап алынады. Мына жерде 1000'ға көбейтеміз, 1000'ға көбейткен кезде арт жағына 3 нөл тіркеледі, 10'ға бөлсек 1 0 қысқарады. Сонда 825 2 0 тіркеледі. Келесі бөлу кезінде мына 2 0 мен 2 0 қысқарады, мына 2 0 мен мына 2 0 қысқарады. Сонда жалпы 4 0 қысқарып кетті. Бірінші мына мен бөлген кезде 2 0 қысқарып кетті, кейін мынаған бөлген кезде тағы 2 0 қысқарды, сонымен 10 деген жауап қалды. Осы жерде кішкене өзгешелік бар еді, соларды көрсеттім. Ал жақтары барлығы жай ғана есептеулер. Кейінгісі, әуе рейсіне 2 отбасы тіркелді. Bir otbasında 5 adam, al ikincisinde 4 adam var. Onların arkası jük bölümüne 2 jol sömkeden tapsırdı. Eğer bir jol sömke 12 kilogram tartatın bolsa, tapsırılgan jüktün barlıq salmağı kança kilogram boladı, deyip sorap tur. 2 jol sömke tapsırıldı. Onların arkası 2'den, eğer bir jol sömke 12 kilogram bolsa, demek adam sandan kosup çoğumuz, 4 kosu 5. Köbeytemiz. Her adamda kançadan 2'den, 2'ye. Her bir öğünde kaç kilogram? Bir sömke. Bir sömkemiz 12 kilogram. Köbeygen 12. Tiyen 4'ke 5'ti kostuk. 10, 9 bolat. 12 köbeytemiz. 9'da 12 köbeytik 18. 18'i köbeytemiz 12'ye. 18'de 10 köbeytik 180. Kostulan 36. Tiyen 20'sini aldık 16. 216 kilogram. Jalpı 216 şağı deken kesiptep tekserip köresindir. Яғни орындалу реті осындай болады. Жауаптардың, яғни қосу азайту кезінде дұрыс еместігін тексеріңдер өздерің, яғни есептеп шығыңдар деген сөз. 4 адам деді, біреуінде 4, біреуінде 5 адам деді, екеуін қостық, жалпы 9 адам болды. Әр біреуінде 2'ден бар, демек 9-ды 2 көбейтеміз, 18 болады. 18 сөмке бар деген сөз. 1 сөмке 12 килограмм болса, 18-ді 12 көбейтеміз. Ұшаққа балалар билеті 198 евро тұрады. Ал үлкендер билеті 2 есе қымбат. Демек 198-ді 2 көбейтеміз деген сөз үлкендерде. 198 көбейген 2. 2 үлкен және 3 баланы тұратын отбасына билет сатып алу үшін қанша евро төлеу керек? Евроның қандай қағаз ақшаларымен есептесуге болады дейді. Енді есептейміз. Бірінші бұл жас балалардікі, балаларға 198 екен. Үлкендердікіні табу үшін мынаны 2 көбейтеміз. 400 396 деген жауап шығады. 2 үлкен. Демек 396-ны көбейтеміз 2-ге, қосылған 3 бала. 198-ді көбейтеміз 3-ге. 2 көбейтеміз 8 кем 800, ол дегеніміз 792. Қосылған. Осыларды көбейтіп тексеріп көріңдер. Мен мына жерде ауызша көбейтіп жазып беремін, яғни тек қана мына шығартылу шартына сәйкес қандай әдіспен шешіледі, соны көрсетіп отырмын. Қалғанын бір-бірлеп есептеп тексеріп көріңдер. 198-ді 3-ке көбейтеміз, 306 кем 300, ол 294 болады. Енді қосамыз 900 1086 деген жауап шықты. Сендер тексеріп осыны бір-бірлеп анықтап шығыңдар. Келесі, көрсетілген өлшем бірліктерін өрнектеңдер дейді. 10 сантиметр квадратымыз қанша миллиметр квадрат болады деген. Яғни бұдан алдыңғы есепте сабақтарда көріп едік қой. 100 миллиметр квадрат болады.
Yani 105 tura turunlar kaya da etpiremiz. Bu 10 santimetre kvadrat degenimiz 2 santimetrede 5 santimetre köbeyttik degen söz. Bunu 20'ni 50'ye köbeytemiz degen söz. 20'ni 50'ye köbeytsek 1000 çıkat. Demek bu 1000 milimetre kvadrat çıkat. 1 metre kvadratımız kaça santimetre kvadrat boladı? 1 metrede yani 1'de 1 ol 100'de 100 degen söz. 100'de 100'ye köbeytsek 10.000 çıkat. 10.000 santimetre kvadrat. 10.000 santimetre kvadratta 100'ye köbeytemiz. Sonda daha 2 nol qosulat degen söz. Millimetre kvadrat mene. Kanca boldu bul? 1 milyon boldu oy. 1 milyon millimetre kvadrat bol eken. 1 milimetre 1 milyon metre kvadratımız kanca kilometre dep tur. 1 kilometrimizden negizi 1000 metre var. 1000'ı 1000'a köbeytsek 6 nol bolat. Demek 1 kilometre kvadrat eken qoy bul. 1 kilometre kvadrat. Kelesi 5 desimetre kvadratımız. 1 desimetre kvadratımız yani 10'da 10'umuz 100 bolat. Ona 5 bolsa 500 bolat. Mına jerde 1 mil 1 santimetre kvadratımız jaña 100 bolgan, 10'umuz 1000 bolgan. Endi 500'dü 100'ge köbeytemiz. Sonda 500'nin artına tağı 2 nol tirkelet. 50.000 milimetre kvadrat degen cevap alınat. Келесі тапсырма кезектегі 3 ағайынды үстелде жатқан жаңғақтарды қалай бөлуге болатынын ойланды. Арман былай деді: егер әрқайсымыз 8 жаңғақтан алатын болсақ, екеу артық қалады. 3 ағайынды. 3 ағайын деп тұр. 8-ді көбейтеміз 3-ке және қаншасы артық қалады деді? Екеу артық қалады. Демек қосу 2 деп жазамыз. Қанша жаңғақ бар екенін анықтап аламыз осы жерден. 8-ді 3-ке көбейтеміз 24 болады. 2 артық қалған 2-ін қосамыз 26 болады. Ал 9 жаңғақтан алатын болсақ, 1 жаңғақ жетпей қалады. Демек 9-ды көбейтеміз 3-ке, азайтамыз 1-ді. Сонда бұлардың саны шығады. 9-ды 3-ке көбейтсек 27, одан 1-ді азайтсақ 26. Үстелде барлығы қанша жаңғақ болған деп тұр. Яғни 26-дан 2 артық қалады. 24 болған ғой енді бұлар. 24. 24 жалпы 26 жаңғақ болған, бірақ бұлар 24 болыпты. Жоға, бұлар 9 жаңғақтан алатын болсақ, 1 жаңғақ жетпей қалады. Демек, үстел барлығы қанша жаңғақ болған? Барлығы қанша жаңғақ болған? 26 жаңғақ болғанда. Өздері жалпы 26 жаңғақ теңдік тұрсыз. Келесі, яғни осы екі есеппен толығымен шықты. Екі есеп дәлелдеп берді. Сәуле квадрокоптерге ақша жинап жүр. Егер ақшасы жетпей қалатын болса, үлкен ағасы ақша қосып беруге уәде берді. Қай модельді сатып алуға ақшасы жетеді? Басқа модельді сатып алу үшін қанша ақша қосу қажет? Көреміз оның ақшасы қанша екен. 50 еуросы бар екен, қосылған 20 евро, қосылған 100 евро. Сонымен 170 евро болды жалпы. 170 евроға мынаны сатып алады. Қалғандарына жетпейді. Енді 192 евродан азайтамыз 170-ті. 22 евро жетпейді, яғни мынаны сатып алу үшін. Мынаны сатып алу үшін 210-нан азайтамыз 170-ті. 30-40 евро болады, яғни 40 евро жетпейді деген сөз. Түсінікті ғой. Келесі. 5-ке бөліну үшін келесі сандардың әр қайсына қандай ең кіші санды қосу қажет? 5-ке бөліну үшін әрбіреуіне қанша қосылу керек? 5-ке бөліну үшін соңы 5-пен аяқталу керек. Демек, мынаған 5 немесе 0-мен аяқталу керек. Демек, мынаған 1-ді қосамыз. Сонда соңы 0 болады, алды 9 болады. 1290 деген санға айналады. 1 қосып берсек, 5-ке бөлінетін сан шығады деген сөз. Яғни, соңы 0-ге айналады. Мынаған 2 қосып береміз. Себебі соңы 3-пен аяқталып тұр, 2-ні қоссақ соңы 5-пен аяқталады. Мынаған 4 қосып береміз. Соңы 1-мен аяқталып тұр, 4-ті қоссақ соңы 5-пен аяқталады. 5 және 0-мен аяқталатын сандар 5-ке бөлінеді деп ережесімен танысып алғанбыз бұдан алдыңғы сабақтарда. Келесі тапсырма есептеңдер дейді. Яғни қалдықпен шығатын есеп қой мынау. Естеріңде болса, бас жағында көрдік қой. 2 яғни мына берілген санның соңындағы 2-і қалдық болып қалады. Сонда мына екеуі болады, ол екеуі қалдық деп қарастырамыз. 59 қалдық.
458 bütün 59 kaldık deyip karastıramız. Bu yerde 3 tangba, 3 nöl var. Demek 3 tangbası kaldık bulup kalat. 985 120 kaldık. 10'a bölsek 1'e kaldık bulup kalat. Sonda 360 yani 36.002 5 kaldık. 100'e bölsek 2 1 kaldık kalat degen söz. 25.2442 1 kaldık. 01 deyip tur 01 degeniz 1 kaldık. 3 0 tur demek 3 соңғы үшеуі қалдық болып есептеледі. 002 дегеніміз 2-ге тең. 682 бүтін 2 қалдық деп есептейміз. Келесі екі таңба, мына екеуі 703, мынау 4, 7034 шығады. Мына жерде 70 деген қалдық болады. Түсінікті ғой. Бас жағында орындап көрсеттік қой, соған ұқсас есептерді. Қиын емес деп ойлаймын.